құстың көз жасын қағып алатындай тағдырсыздық. Болмаса көктен ағып келе жатқан жұлдызды жерге жетпей сарт ететіндей шапшаңдық қажет. Осының барлығы бүгінгі көрменің иесі Рахмат Елжасынның бойында бар қасиет, тоғысқан талант. Қазақтың қадіріне қойған бүгінгі ескерткіш біз үшін үлкен қуанышты жағдай. Енді шынына керек, әңгіме басында да айтылды ғой, адамнан жасаған даладан жасырамайсың. Рахат бұл қазақ пен татар халқына тел бұл. Сондықтан бұл суреттің барлығы бұл жерге оңай тегін қалайын деп отырған жоқ. Рахат маған сатам деді, мен сатып алатын ақша жоқ дедім. Сөйтіп саудаласып ең соңында көрме жасайтын болып, сол көрмеде тегін қалайын деп отырмын. Үлкен осы тарихта саудаласып татар жеңген мен болайын деп тұрмын. Енді әлгі үшін айтып отырмын, қалжыңдап айтамыз. Бәлкім оны жасырған да жоқ, мен кейде Ғабдулла Тоқай деп ойнап айтамын. Екеуміз әзіл қалжыңымыз жарасқан сондай адамдармыз. Сондықтан бүгінгі көрмеңіз құтты болсын, қабыл болсын. Бүкіл елге үлкен қуаныш сыйлайтын көрме болайын деп тұр. Өйткені қазақтың қадірі тек қана Батыс Қазақстанға емес, күллі Алашқа ортақ тұлға. Әбіштің сөзімен айтқанда, еңкейген кәріден еңбектеген балаға дейін өзін білмесе де сөзін білетін тұлға. Абайдан кейін есім сойы аталатын адамзаттың алдына айналып кеткен, яғни ғарыштық деңгейге жеткен. Сондай ұлы ақынға жасаған құрмет өзіңіздің ұрпағыңыздың, бала-шағаңыздың алдынан қайтсын. Жақсылықта, қуанышта кездесейік. Енді Қадекеңнің орталығында өткеннен кейін осы ұжымның ыстық ықыласы, ілтипаты, лебізі осы хаттың ішінде жазылған. Оны айтып уақыт алмай сізге табыс етейін.